Қостанайдағы орталық базар аумағындағы дүңгіршіктер жалпыға тиесілі жерді заңсыз иеленіп отыр. Сол маңайдағы тұрғындар осылай деп шағымданды. Жаяу жүргіншілерге арналған жол бойын саудагерлер жайлап алған. Сондықтан жалғыз аяқ жолға зар болып қалдық дейді жұрт. Мәселенің мән-жайын тілшіміз біліп қайтты. Қостанайдағы әйгілі көк базар соңғы жылдары кеңейіп қанат жайғаны соншалық, қасындағы көпқабатты үй тұрғындарына қолайсыздық тудыра бастады. Базардың екі жақ бетіндегі Победа мен Шевченко көшелері тарылып, көлік тұрмақ жаяу жүрудің өзі мұңға айналды. Көк жеміс, басқа нелер товарлар сатады. Ол заңсыз бәрі жасалған. Өйткені ол жерде адамдар жүру керек. Мынау тротуарда жолда машина көп проблема жасайды. Мына жерде сондай заңсыз берген территория. Қазір базар маңы ғана емес, сол маңайдағы үй аулалары да көлікке толады. Сапырлысқан машиналар мен адамдардың айғай-шуынан шаршаған жергілікті тұрғындардың да жағдайын әбден түсінуге болады. Мынау тұрған машиналардың барлығы бөтен көліктер. Осы жерде бір-бірімен соқтығысып, керісіп, ұрысып жатады. Полиция келіп қуғанымен 20-30 минуттан кейін қайтадан толады. Фазыл ақсақал бастаған белсенді топ сауда орындары жаяу жүргіншілер жолын заңсыз пайдаланып отырғандығын 3 жылдан бері жан-жаққа жазып дәлелдеп жүр. Бірақ құзырлы органдар тарапынан ешқандай іс-әрекет байқалмаған. Бір қызығы, Қостанай қалалық әкімдігінің жер қатынастары бөлімінің басшысы Динара Тұрсынбаева да дүңгіршектердің жол бойында орналасуы заңға қайшы деп отыр. Ортақ пайдалануға арналған жер телімі ретінде 3 жыл бұрын бұл аумақ 2022 жылдың қыркүйек айына дейін жеке кәсіпкерлерге жалға берілген. Бірақ біз құжатта көрсетілген сызбадан нақты орналасқан жер аумағы арасында айырмашылық бар екендігін байқап отырмыз. Олар жаяу жүргіншілер жолын қалдыруы тиіс еді. Алайда оны білгенімізбен 2020 жылдың 1 қаңтарынан енгізілген мораторийге байланысты қазір кәсіпкерлерді біз тексере алмаймыз. Қарағазан, Сарыбала, Қамшын, қысы жазы далада сауда жасап жүргендерді дәл қазір басқа жаққа ағыстыру оңтайлы шешім деуге келмейді дейді әкімдіктегілер. Ал тұрғындар болса, енді сотқа жүгінеміз деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, хабар 24.